жалбыраққан таңды күліп қарсы аламыз. Көңілді біз қуаныштан ләз аламыз. Қызықтаймыз, қызықтаймыз біз. Хабар арнасы, демек, опа! Эфирде қызықтаймыз! Қызықтаймыз, достар! Біз бастаймыз! Және бұл көңілді бағдарламаның жүргізушілері, қазақтың қарапайым, көңілді, көрікті жігіттері Марат Оралғадин, Мырзабек Еркебұлан және сүйкімді де көңілді Мереке Қуанышбекқызы. Ал бүгінгі кешті әуенмен сүйемел дейтін әрине барлығымыздың сүйікті тобымыз Заратуштра Бэнд. Жюри мүшелері байқаудың соңында келіп маған айтқан болатын, тебя надо было назвать гитарой, а не баян деп. Жүрші бірге жаным жаным, жаным, жаным. Мен бір сұлу бойжеткен күле оңбаған. Жүрсем лайым, жүрек жайым, өзіме ғашық. Сезім балдай, жүр айта алмай, сырларым ашық. Сырларымды айтып, сарғайған көзге, сағынсаң ізде, үмітімді үзбе. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Жүрегім гүл өскен, қыз қиялым сенде қаял. Сезімді теріп еткен, махаббат жаным асыл. Ау, тихо, тихо, заткнись, заткнись. Тихо, тихо, машин. Әй, жай, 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 кетіп қалды. Ау! Шақырма, кетіп қалды. Неге бұл звондап қойдым мен есінаға? Достар, мен алдандым. Қызықтаймыз! Құрметті достар, дәл қазір сахнада атына заты сай, тіпті атының өзі әуенді, тіпті атының өзі музыкалық аспап десек те болады, музыка үшін жаралған десек те болады. Баян, жай баян емес, гитара тартатын баян. Қарсы алыңыздар, Баян Нұрмышева! Баян Нұрмышева! Баян Нұрмышева! Сонымен құрмет достар, қызықтаймыз бағдарламасында еліміздегі ең нәзік әнші Баян Нұрмышева.
Қош келдіңіз, ендеше диваныңызға жайғасайық. Қош жеметтеріңіз бе? Қадірлі достар, негізі біздің бағдарлама жалпы адамның өмір баяны туралы, оның өміріндегі бір қызықтар жайлы, оның бір өміріндегі бір жаңалықтар жөнінде емес. Біздің бағдарлама қызық жөнінде. Сонда құрметті достар, дәл қазір біз баянмен музыка жайында, жалпы музыкалық аспаптар жайында әңгіме қозғамақшымыз. Ендеше құрметті достар, жалпы баянды мінекей бұлай жаңа танымай қалдым. Негізі бар ғой, ананы көтерші. Мінекей қасында гитара тұрса, бірден баян тұрмыш ойлайды. А, гитара тұрдат баян ғой. Ана баян болды. Қай баян? Мен қай баян екен деп танымай, үндемей отырмын мына жерде. Өзіміздің баян тұрмыш ойлайды. Байқамай, Есентаева баянмен шатастырып ала жазады. Сондықтан құрметті достар, дәл қазір баян бізге өзінің аспабы жайлы айтып бермек, иә? Иә. Айтайық. Жалпы бағана біз сізбен бағдарламаның алдында сөйлескенімізде жалпы осы аспап туралы талай қызықты оқиғалар болған екен. Қандай? Алдымен қайырлы кеш, достар. Енді мен басымнан бір талай қызық оқиғалар өтті. Енді өздеріңіз айтқандай менің есімім жаңа баян деген аспапқа сәйкес қой, бірақ негізінен жаңа қозы көрпеш баян сұлудың құрметіне арнап қойылған. Дегенмен де мен Ресейге кезінде байқауға барған кезде сол жердегі жюри мүшелері байқаудың соңында келіп маған айтқан болатын. Тебя надо было назвать гитарой, а не баян деп. Сондай бір қызықтар болатын. Әрине, олар біздің аңызымызды білмейді. Иә, мінекей негізі баянның айтуынша, мына гитара бұл аспаптардың патшасы дейді. Сондықтан дәл қазір баянмен осыны дәлелдемекшіміз, иә? Иә. Yeah. Баянның айтуынша, гитара кез келген аспаптың орнын толтыра алады. Ендеше, соны дәлелдемекшіміз, кеттік. Иә? Yeah. Енді дәлелдеуге тырысып көрейік. Негіз аспаптың өзі былай шамал өзінің түпнұсқасы мынандай кейіптегі аспап. Бәрекелді, құрметті достар, жаңа ғана баянның орындауында Хорхе Гонсалестің «Апунтамента» күйін тыңдап шықтық. Иә. Yeah. Бәрекелді. Негізі, құрметті жас өспірімдер, темек тартқанша гитара тартыңыздар. Дегін келіп кетті жаңа. Жалғастырайық. Тағы қандай аспаптардың орнын толтыра алады екен біздің гитарамыз? Енді біз кезінде білесіздер ғой, мысалы, Via Группа дегендер болатын. Сол Via Группаларды... Қазір де бар олар? Енді қазір бар, бұрын жиірек көретінбіз. Солармен бірге қосылдан айтатынбіз. Сол кезде бас гитараны тартып тұрған кезде үйге келіп соның үнін салуға тырысатынбіз. Енді өзіміз үйде былай бір-бірімізбен әзілдесіп, кей кезде сол бас гитараның үнін келтіруге тырысып жататынбыз. Соны көрсетіп көрейін. Қанекей, көрейік. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Мен сені іздеймін, мен сені қалаймын. На-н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 а. Деген сияқты, енді бас гитараның үнін салуға тырысатынбыз. А, бас гитараның үнін салдық. Неге қошеме, достар, бас гитараның үнімен. Жаңа ғана бас гитараның үні болатын. Енді сонымен біз бәріміз қазақтың қара домбырасын жақсы білеміз, соны жақсы көреміз, сондықтан домбыраның үнін салып көрейік. Көрейік. Сонымен құрметті достар, Баян Нұрмышева гитарамен домбыраның үнін салады. Дүние-ай, қарап тұрсаң шолақ екен. Адамдар
қазақ екен бұл болым. Он күніме татыдайым, осы отырған бір күнім. Жалған екен көргенім, арман екен көрмегім. Жабалықтарыңыз! Баян Нұрмышева, достар, қошеметтеріңіз. Ендеше, керемет сұхбатыңыз үшін рахмет. Осындай ақпарат бергеніңіз үшін рахмет. Аспабыңыз керемет екен. Дәлелдедіңіз. Мойындаймыз. Ендеше, қадірмен достар, бағдарламамызды әсем ән жалғастырмақ. Баян Нұрмышеваның орындауында. Бірақ бұл әнді Баян жалғыз орындамайды. Иә, сахнада трио. Трио. Баян, гитара және Ерлан жалғыз аққу. Қарсы алыңыздар, қызықты ән бағдарламасында. Баян Нұрмышева және Ерлан орынбасары. Қызықты.
Таңыз әперде! Қалақтарыңыз! Құрмет достар, дәл қазір сахнаға шығатын өзі ару, өзі сұлу, өзі әнші, өзі биші. Бүгінгі таңда жеке шығармашылықпен айналысып жүрген Кәмшат Жолдыбаева! Қарсы алыңызды! Қош келдіңіз, Кәмшат. Қош көрдік. Жалаң аяқ келіпсіз бүгін. Нәски жоқ па, аяқ киім жоқ па? Жоқ, жетпей қалды. Жетпей қалды? Ақша жетпей қалды. Кәмшат, жалпы сіздің керемет орындаушы екеніңізді білеміз. Сонымен қатар... Керемет биші екеніңізді де білеміз. Мінекей менің ойымша дәл қазір бұл... Біздің Кәмшат бұл кейіпте бекер тұрған жоқ. Керемет... Ән хореографиясы қосылған бір керемет қойылым күтіп тұр бізді. Бірақ қойылым басталмай тұрып, біздің Кәмшатқа ұсынған бір ойынымыз бар. Келісесіз бе? Енді шыққан соң әрине. Таңдау бар ма менде? Бірақ сұра кетейік. Кәмшат, сіз жалпы үйде немесе өзіңіз жеке бір бөлмеде қалған кезде құлағыңызға әуен тыңдайтын құрылғы тағып, әуен тыңдап, өзіңізбен өзіңіз билейтін кездер болған ба? Өте көп. Өте көп. Жиі істейсіз солай. Жиі. Ендеше осы ойын сізге лайық. Ойынның шарты оп-оңай. Дәл қазір сізге әуен тыңдайтын құрылғы береміз. Соны тағасыз, оның ішінде түрлі әуендер шырқалып жатады. Сол әуенге сай сіз әбден бар ынтаңызды салып, бар жан тәніңізді салып билеуіңіз тиіс. Жарайды, мен тапсырмам сол. Ал біз көрермендермен бірге сіз тыныштықта қалай билейді екеніңізді көреміз. Жарайды. Құлағыңызға тағамыз, мен қазір пылау дегенді басамын, қолыңызда микрофонды аламын, мынаны қолыңызға ұстатамын, осын ұстап, тоқтаусыз әуен тоқтағанша билейсіз, келістік қой? Бұл жерде тек қана бір әуен болады ма? Жоқ, әртүрлі. Миксталған әртүрлі әуен, әртүрлі стилде, сол стилге сай өзіңіз билейсіз. Жарайды. Стил болғанда стил. Стил, жарайды. Кеттік, ал бір... Екі, үш, кеттік! Пылау! Кеттік! Қаттырақ? Болды ма? Құрмет достар, құпия шартымызды айта кетейік. Дәл қазір мінекей Кәмшаттың құлағында өте ырғақты әндер орындалып жатыр. Әртүрлі стилде. Әртүрлі стилде. Ал дәл қазір біз осы залда ең баяу, ең лирикалық, ең қайғылы, ең мұңды әндерді қоямыз. Сол әндерге қалай билейтін көреміз. Кеттік. Кәмшатын, кеттік ал. Әдірше жарасып тұр. Көздерін бені тұтамаз. Әдірше жарасып тұр. Beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim, gözlerim. Makamını bitti, makamını bitti, mene bitti, mafetti, mifamını fit, fatını, filmini, samını sit. Nereye masalar? Kamını klet, kletle maklamını, camını let. Jloğa bana siyibar, tamını let. Mülubarma bana mene pavını met. Beta ma core ma fare fare forte mi fide mi ne fare core beze abona beze io me la batto ma folle mi le cavo le case beta ma folle mi ne fare mi flack mi ne flack mi fide mi ne slam mi flack flack mi schneve mi cavo le flack kirim dovren sen jiladın jigitim köp gördüm dep turmustın tapşılığın qaytpadı dep jurt ketken jaqsılığın sen jiladın бір қатты соқ қалдым деп. Ең қайғылы күндеріңіз осындай болсын достар. Не деген жылау ма? Өткен күн оралары ма? Мә. Қара ойлап қалай сағынба. Басындағы бөрік пе? Орамыз.
Мына сүрінген құлагер мынау шынымен. Қамшат ат болады. Байғыс еркін Нұржан. Сен бүлің Кәусар бұлағым. Кәусар бұлағым. Үкін айдалған үзілі жазда бұнады. Не деген бейін мұнау? Керемет құрмет достар. Қош еметтеріңіз құрмет достар. Жаңа ғана біздің керемет Кәмшат, керемет Бимен. Құрметті Кәмшат, негізі сіз алдандыңыз десек те болады. Жаңа ғана біздің осы студияда ең қайғылы, ең мұңды өлеңдер орындалған болатын. Сіз соған қалай билетіңізді көрсеттіңіз. Құрмет достар, ең қайғылы күндеріңіз осындай болсын, позитив көптен болсын. Кәмшат Жолбаева. Қазақстан бағдарламасында қазақстаймыз достар. Oh,
Бағдарламасы жалғасады. Құрмет достар, дәл қазір сахнада керемет орындаушы. Өзі жаяу жүрсе де, әрдайым вокзалда қызбен қауышатын. Еліміздегі ең позитивті әнші. Қарсы алыңыздар, Серік Ибрагимов! Тоқта. Қалайсыңдар? Вокзалда қауыштық қой енді. Қайырлы кеш. Қалайсыңдар? Ассалаумағалейкум. Кеш қайырлы. Алейкум ассалам. Жай өзірсіңді мықты аяқ киім киіп жүр екенсің? Иә. Көзімді. Көзімді аяқ киім, тозбайтын аяқ киім. Жай өзірсің осыны киіп ал деп атам беріп жіберген ауылдан. Ұшы темір, өкшесі темір екен. Жарайсың. Нағыз жаяу жүруге арналған аяқ киім. Қошемет, достар. Негізі, Ибрагимов Серік біздің еліміздегі ең көңілді, ең позитивті әнші екенін білеміз. Барлық әндері шуақ шашып тұрады, иә? Шуақ шашып тұрады. Барлық әндері көңілді көтереді. Иә. Қарап отырып бір жақсы бір күйге бөлінесің, иә? Иә. Бірақ Қазақстанда оны мен ала алмайсың. Ала алмайсың. Сенің әндерің барлығы көңілді, барлығы позитивті. Сен Қазақстанда жұлдыз болу үшін кем дегенде бір мұңды қайғылы ән болу керек. Жылататын бір әнің болу. Жылататын. Онсыз болмайды. Ондай ән бар ма сенде? Әзірге жоқ. Әзірге жоқ. Ондай болса, Қызық Таймс бағдарламасының ұжымымен бірге саған сондай керемет хит жасап береміз. Мүмкіндік. Дайынсың ба? Дайынмын. Сенің бір кез келген бұрынғы екі әніңнің біреуін мұңды қыла саламыз оңайлықпен. Келістік па? Келістік, келістік. Ендеше керемет эксперимент, қызықтаймыз. Қызықтаймыз, достар. Құрметті телекөрермендер, болмаған оқиға. Алғашқы рет сахнада Серік Ибрагимовтың орындауында мұңды қайғылы. Қабылаңыз. Айта бір. Асығып келемін вокзалға мәне. Іші талмай қалдым әттен. Мен бір сұлу бойжеткен күле оңбаған жүгіріп ол да жеткен естейді ол үндігіп бірге біз екеуміз танысып табысқанбыз әйтеуір ауылға бір жетерміз вокзалда қауышқан қыз көрсетем саған әлі жүрдек пойыз кетті саған қолым жетті әй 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 өкінбеймін мүлде мұндай болмас күнде дай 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 жүрдек бойыз кетті саған қолым жетті ай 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 жылама жылама өкінбеймін мүлде өкінбе мұндай болмас күнде мұндай болмас күнде айырамыз Бұндай болмас күнде. Серік Ибрагимов. Жүрдек пойыз.
Тағы біреуінен жүрес. Тағы біреуінен жүрес. Жүп болсын. Жүрек босап. Жүрек. Қалып кетті ау, қалып кетті ау, қалып кетті ау. Болды. Сонымен құрмет достар. Жылама болды. Жүп болсын. Біз жеңеміз жылама. Тағы біреуін жүрек. Екінші ән. Шаяу. Алғыс емес тауымда. Баяу, мен жетемін ауылға. Ауылға! Ауыл қала, да-да-да, келемін жаяу тағы да. Жүрек дүрс, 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 сүлдеп қағуда. Жүрек ауым, жүрек бау! Бағана-дана, дауымен суық жауымға, тамаша табиғат. Жаяу жүр шалында, қалада, да-да, келемін жаяу тағы да. Жүрек дүрс, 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 тибірді, дүрсі деп қағуда. Бағана, на-на, дауылмен суық жауынға, тамаша табиғат. Жаяу жүр шалында, жаяу жүр жалында. Жүрегім ау, жүрегім. Негізі серік болмайды екен бұнау. Сен позитивті өлең айта берші. Көңілді ән айтшы өтініш. Құртынаң бәрін. Құрметті достар, ендігі әрі Серік Ибрагимовтың аузынан мынандай мұңды ән айтқанын көрмейік. Соңғы рет болсын. Келістік пе? Иә. Қала да-да-да, келемін жаяу тағыда, жүрек дүрс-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 дүрс
қызықтаймыз. Жаяу жүр жалында, жаяу жүр жалында. Қызықтаймыз бағдарламасы Серік Ибрагимов. Жаным қайда, ақ сезімін айна. Келші жаным келші, қанатыңды жайда. Күлім болып жайна, бақысым байсайра. Сағынды жүре.
сайын өзіңе ғашық. Сезім балдай жүр айта алмай сырларын ашып. Бір жүрейік, бір көрейік, қуантып басып. Сені күттім ақ бақыттың сарайын ашып. Сарайын ашып. Құрметті көрермен, егер сенің ішің пысса, егер сенің қолың бос болса, егер не істеріңді білмей отырсаң, ондай болса, біздің бағдарламаның қызық болсын айдарына қатыс. Өйткені, сен бол айдарда қатысып, өзіңді көгілдір экран алдында біздің бағдарламада көрсете аласың. Ол үшін шарты оп-оңай. Аха. Біз берген тапсырманы видеоға түсіріп, Инстаграм желісіне енгізіп, ең бастысы, экранда көрсетілген хэштегті белгілеуді ұмытпаңыздар. Сол арқылы табамыз өткені, ал дәл қазір өткен аптадағы тапсырма бойынша орындалған видеолардың ең үздіктерін барлығымыз бірге қызықтаймыз. Біздерге осындай бейбітшілік өмір сыйлаған ардагерлерді ұлы жеңістің 70 жылдығымен шын жүректен құттықтаймыз. Ол жеңіске 75 жыл. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аталарымыздың жауын құран өткен. Ұлы жеңіс құтты болсын. Ура! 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 Ұлы жеңістің 70 жылдығы мен құттықтаймыз. Атамыз қырып немісті, сыйлады бізге жеңісті. Ұлы жеңіске 70 жыл құтты болсын. Арнайы қызықтаймыз үшін. Баршаңызды ұлы жеңістің 70 жылдығымен шын жүректен құттықтаймыз. Қатар жүріп келеміз, қатар жүріп құдан білетеміз. Бізде өлдің өлмесіне бас қалы, бізді қайтар тұрды ота келеміз. Етсек деген аманымыз көбеді, айтылған жоқ махаббатты. Қызықтаймыз үшін, құрметті қазақстандықтар, барлықтарыңызды ұлы жеңіс күнімен құттықтаймыз. Отбасымыз аман, еліміз тыныш болсын. Жасасын жеңіс, бақты елім күле бер. Тәуелсіз болып, болашағыңа жүре бер. Болмасын соғыс, болмасын, осы тілекпен барша халайық түрегі. Мен соғысты жоқ көрем, күні ертең ақ ер жетем, адам затты жеткізем, арманына жетпейін, қызықтаймыз. Ұлы Отан соғыс батырларына мәңгілік тағзым! 70 жылы өтілмей қаразымыз, туған тілдің алдында қаразымыз. Басқа ұлтарға үнемі мазақ болмай, арымызға айтық, арыз дыбыс. Ұлы жеңіс күні құтты болсын. С днем победы! Қызықтаймыз! Ұлы жеңістің 70 жылдығымен құттықтаймыз. Қызықтаймыз, достар. Соғыстың құны жетілген білек. Соғыстың құны жетілген жүрек. Еліміз аман, бейбітшілігіміз мәңгі болсын. Ешқашан да соғыс болмасын. Одан да құттық болсын. Жеңіс күнін қарсалайық бәріміз, жеңіс күнін тойлайық жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ардагерлер ағаларға мыналғыз. Жеңіс күні құтты болсын, жеңіске 70 жыл. Арнайы қызықтаймыз. Рахмет, рахмет сіздерге біздің ең белсенді көрермендер. Біз сіздердің көңілдеріңізді көтерудеміз, ал сіздер осы видеолар арқылы біздің көңілімізді көтерудесіз. Ал келесі аптаға арналған тапсырманы бәріміз бірге тамашалаймыз. Иә, достар, экранда жаңа тапсырманың үлгісі және жасау тәсілі. Көрейік. Қызық болсын. Иә. Қызықтаймыз бағдарламасына шығып, өзіңізді теледидардан көргіңіз келе ме? Олай болса, барлық бойында актерлік қабілеті бар жандарды осы бағдарламаға қатысуға шақырамыз. Келесі аптада Қазақстанның танымал өнерпаздарына пародия жасалу тапсырмасы беріледі. Ал үлгі ретінде ғаламторда жиналған бейнеүзіктерді назарларыңызға ұсынамыз. Тек қана қызық болсын және қызықтаймыз хэштегтерін жазуды ұмытпаңыздар. Қызықтайық, достар. Қызық болсын. Дүрлейді, дүрлейді, жүркімдейді тезге. Айнұтырмам ақ күлбай,
башында доны білеп жоғын келем. Жүрген кезімді мұңды жалғаннан іздеп табарсың жаным, жауапсыз қалған сезімдерімді арналар саған әндерім дәйім. Бәрі де мұңды, қалай айтайын алдыңда сенің, таза болайын мазаламайын. Сырларымды айтып сарғайған күзге, сағынсаң ізде үмітіңді үзбе. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Өткенге тастап кете беремін өзіңе деген сағынышымды. Арналар саған әндерім дәйім. Бәрі де мұңды, қалай айтайын алдыңда сенің, таза болайын мазаламайын. Сырларыңды айтып сарғайған күзге, сағынсаң ізде үмітіңді үзбе. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Арналар саған әндерім дәйім. Бәрі де мұңды, қалай айтайын алдыңда сенің, таза болайын мазаламайын. Сырларымды айтып сарғайған көзге, сағынсаң ізде үмітіңді үзбе. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Марат, береке, сендерді білмеймін, дәл қазір Болат Майдар, ол менің ең сүйікті Айдарым. Қандайдыр? Мен алдандым Айдары. Ой, ноу, қатырат ноу. Менің ең сүйікті Айдарым дейді. Қайдағы сенікі? Қателесесің, ол менің ең сүйікті Айдарым. Қайдағы сенікі, Марат? Ол менің сүйікті Айдарым. Қалай сендердікі? Ол менің. Жо, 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 жо. Менің сүйікті Айдарым. Жоқ, ол менің сүйікті Айдарым. Қойдаш өмір, мен алдайсыңдар ғой сендер екеуің. Менікі шығар ол сүйікті Айдарым. Сен алдағаннан кейін ол менің сүйікті Айдарым болады. Жоқ, мен де сендерді алдадым ғой. Демек екеуің былай ысырып жіберейін сендерді. Бұл менің сүйікті Айдарым. Жарай, жігіттер, көп салғаласпай қояйық. Себебі ол бүкіл халықтың сүйікті Айдарым. Эфирде мен алдандым. Қызықтаймыз.
бәрі бір менің сүйікті айдарым. Менің сүйікті айдарым. Менікі. Менікі. Менікі, менікі. Менікі бәрі. Менікі бәрі. Сонымен қызықтаймыз бағдарламасы «Мен алдандым» айдары. Бүгін «Мен алдандым» айдарында алданатын кім? Біздің сүйікті ағамыз, Жайдарман президенті Есен Елеукен. Жастардың жанашыры, өнердің меценаты десек те болады. Ол туралы кейінірек өздеріңізге неке Ердос атты ініміз айтар. Ердос таныстырып кетсең ме деп? Ердос Есен ағаның көмекшісі, бұрын КВН ойнаған біздің досымыз, ініміз. Өте талантты жігіт. Осы Ердостың көмегімен біз Есен ағамызды алдамақшымыз. Оны қалай алдаймыз? Қазір, құрмет достар, мінекі қаламыздағы белгілі концерт залында КВН ойыны болып жатыр, Жайдарман яғни. Дәл осы кезде біз дайындығымызды бастап жатырмыз. Есен аға ойыннан кейін мына өзінің былайша айтқанда бөлмесіне кірген кезде істің бәрі басталады десек те болады. Жалпы бізге ол істің басталуына көмектесетін Дастан деген арнайы актер, ұры жігіт. Бұзық жігіт Дастан. Сонымен Дастан атты біздің бұзақ жігіт тапанша ұстап дәл осы бөлмеге кіріп келеді. Әрмен қарай қандай іс-әрекеттер болатынын сіздер бізбен бірге бірер минутта көретін боласыздар. Мен алдандым, Есен Елеукен. Қызықтаймыз. Ай, өте қызық болады ау. Камаз. Ой, жүрмай, ана бір не жазып едім ғой. Енді келдіп отыр ма? Иә. Қазір тұрмыз. Бәрі сразу билеттеріміз. Сонда отырмыз. Біз қазір барамыз ба? А? Білмей тұрмыз ба? Ол камера ашып қалды ма? Иә. Шеттен мен ұсап тұрамын. Тихо, заткнись, стой. Пузырь, стой. А что он ушел? Пожалуйста, не сдавайте. Ладно, пожалуйста. Привет, ага. Чего? Ага. Нет. Сыду? Ага. Я прошу. Ага, стойте. Сейчас. Там, ага, пожалуйста. Пожалуйста, ага. Ладно, пожалуйста. Не, ага. Телефон, из-за телефона, блин, телефон украл, ага. Пожалуйста, ладно, ага. Скажите, что я ваш братишка, ладно. Пожалуйста, я вот прошу, ладно, ага. Есен аға. Ага, пожалуйста, прошу. Мен қорқытып отырсың сен сонда? Нет. Ага, пожалуйста. Скажите. Скажите, ладно. Давай. Е, мында полиция. Қайда кетіп қолды? Ар жақтан қараңдаршы, бір жігіт пистолетпен жүр. Пожалуйста. Давай. Сейчас. Сен қайдан жүрсің? Ага, я оттуда бегу. Қайдан? По улице. Нет. Нет, они вокруг здесь, ага. Пожалуйста. Мен не істеймін. А? Мен ұрып көтесің ба? Нет. Почу его өтесің, шуға? Я же не знал, ага. Пожалуйста. Мен істеп отырсың сен мені. Ага, просто сейчас, если они забегут, пожалуйста, ага, скажите, что я вас, братишка, ладно? Ага, пожалуйста. Мен сосын мен істеймін, ама. Ага. Есен аға, қазір келеді полиция. Просто скажите, что я вас, братишка, ладно? Қазір айтам мен. Ладно? Сау айтам. Хорошо? Пожалуйста. Байқамай қалды деймін бе? Сен не істейсің онда? Я телефон украл, аға. Қалай не ұрлап жүрсің? Мынаны не қалып жүрсің сен? Бұл не бұл? Пистолет қой, аға. Бұл не қалып жүрсің? Сен қазір ұстауға болады оны тағы да. Аға, айтпаңыз. Тексереді ғой қазір болсын. Просто скажите, что я ваш братишка, аға. Енді қалай айтамын мен? Соттан жіберсе, аға. Аға, пожалуйста. Ой, сен. Қазір келіп кетті ана бәрі. Сигіп кетті мында. Жоқ. Аға, давайте, аға. Я уже как будто с вами. Қазір бәрі онда. Анау ұстамады деді, сигіп кетті. Аға. Анау ұстамады деді. Аға, пожалуйста, аға. Ага. Ой, сен. Ага, я, пожалуйста, вас прошу. Ладно, они здесь вокруг, ага. Они здесь, они в машине. Ага. Жай, кетіп қалды. Ау! Шақырма, кетіп қалды. Неге бұл звондап қойдым мен Есен аға? Кетіп қалды ма енді?
Кетіп қал, бұл ана жаққа шығыңдар. Неге салдың оны сен? Кетіп қал бұл бүгін. Оу! Кетіп қал бұл. Я честно, я не хотел. Не хотел, ага, честно. Сотта же себя, ага. Полиция, гайда, полиция. А мне, мне, келді, келді. На, бузындар шықты. Так, открой эту дверь. Нет. Ола, ага. Ага, я же братишка. Это дядька же мой. Дядька мой. Ага, сіз айттыңыз ба? Ага, сіз айттыңыз ба? Аса, бол. Ага, сіз айттыңыз ба? Е, бұл мен ағам, е, бұл мен ағам, е, жігіттер, е. Е, ағам ғой, е, это мой дядя, е. Дядя это мой, е, іші, ага. Ага, е, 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 руки, е. Ага, айтсай іші. Ага, сіз айттыңыз ғой, ага. Ага, ага, сіз айттыңыз ғой, ага. Он мне здесь держал, вообще, пацаны. Пацаны, он вообще мне здесь держал. Пацаны. Зүгіп кетті ме, мен жаным ашты ба? Аяғымды ауырып болды ме? Ол қызға былай былай көріп жатыр, шамалы бір. Болды. Басында бір. Мен алдандым деген жаңа көріп жүрміз ғой, бір кішкене сезгем. Болды кішкене. Кішкене болды. Зүгіп кетті ме, былай қылды ме, ойнаны салайын деп. Бұл негізі ататын болса бірден атып кетті ғой. Өзім қорықтым жаңа. Бірінші түріңізді көрсеңіз бар ғой. Негізі басында секірген кезде қандай әсерде болды? А, анамын ба? Иә, иә. Не болып қалған бұл? Анау келіп құп келіп тұр ма деп ойладым негізі. Бірақ енді негізі бәрі кетіңдер, кетіңдер, біз сөйлесіп алуымыз керек дегеннен кейін шошып кеттім негізі. Қалай бұл соққырлап келіп деп. Қиын. Негізі біз естіп тұрдық ана жерде. Кәдімгідей мына бала көмектескіңіз келді негізі. Иә, иә, мен көмектескім келді. Қазір келіп кетті ана бәрлерді. Сығып кетті мында. Жоқ, жоқ, жоқ. Аға, давайте, типа, давайте, аға. Жоқ, байқамай ұрлап қояды ғой. Байқамай бір адам боласың, пенде болады ғой. Бір ұялы телефонға олай кетіп қалады негізі. Байқамай алып қояды қызығушылық болып. Сондықтан да бұны да жағдайына кіру керек деп ойладым. Өзімше бір адамгершілік, гуманизм тұрғыда бір нәрселер ойлап жатырмын. Бірақ қорықтым, қазір атып кетсе де болады деп. Бүйтіп ұстап тұрмын, баяғыда күреске қатысқаным бар тек. Ішке салып аға, аға, пожалуйста, прошу. Мен қорқытып жатсың ба сен сонда? Нет, нет, нет. Аға, аға, пожалуйста. Жақсы болды. Көптен бері көтерілмей жүрдім. Жақсы болды. Милиция кірген кезде қалай? Негізі балаға жаныңыз ашыды ма әлде? Балаға жаным ашты, балдар тоқтаңдар, тоқтаңдар деп атам. Аға. Жалпы Ердостан мұндай сәрекет қалай жалпы? Бұны әрине бәрінен күтуге болады. Бірақ Ердостан күтем деп ойлаған жоқпын мына. Жалғыз досым. Алыстасың менен сен. Е, жақсылап дайындаған екенсіңдер ғой бағанадан бері. Мен 17 рет секірдім, нормально секірмедім, 18-ші жаман болды. Идея қатты пайда болды сонда. А? Идеяның авторы кеше бүкіл Қазақстан КВН-одағы жиналып телефонмен бүкіл филиалдар ойластырып, штурм жасап КВН-ге сөйтіп осындай бір ойға келдік. Осылай сіздің мінезіңізге сай. Иә. Білдік қой сіздің жаныңыз ашитын. Иә, мен кез келген адамға жаным ашиды. Енді полиция қызметкерлері, ішкі істер қызметкерлері ренжімесін жалпы енді олардың да жұмысын түсінемін енді бірақ бір пенде болып сөйтіп алып қойдым ба деп ойладым сөздің ашығы. Достар, мен алдандым. Қызықтаймыз! Бізбен бірге болыңыздар.
Мынаған білесі. Қызыңа апарып бер ертеңгі мерекеге. Құрмет достар, байқасаңыздар, сағат 9-ға таяп қалды. Демек, біздің бағдарлама аяқталды. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі апта, хабарда, қызықтаймыз. Қызықтаймыз, достар. Үйлеріңізде мереке болсын. Үйлеріңізде ереке болсын. Үйлеріңізде мәке болсын. Құрмет достар, еліміздегі ең көңілді шоу қызықтаймыз. Үйлеріңізге айтып барыңыздар, көршілеріңізге айтыңыздар, туысқандарыңызға айтыңыздар. Және келесі жексенбіде сағат 20:00-де хабар арнасында барлығымыз қайта қауышайық. Сау болыңыздар. Аман болыңыздар.